ал қазақстанда атом энергиясына балама жол бар ма шетелдік мамандардың айтуынша балама ретінде газ және көмірді қарастыруға болар еді алайда аймақта газ тапшы мәселе қазақстанның оңтүстігінде ғана емес сонымен қатар көршілес өзбекстанда да бар көмірге келсек жол арқылы тасымалдау қуаты жеткілікті болса ғана мәселе шешілер еді дейді сарапшы мамандар жаңартылатын энергия көздері туралы насихат жақсы болғанымен дәл әзірге жеткілікті жұмыс істемейтінін көрсетті оған бірнеше техникалық себеп бар сондықтан қытай үндістан сияқты елдер атом энергетикасына басымдық беріп отыр ал қазақстанда болашақта энергия тапшылығы туындауы мүмкін оған өндіріс пен адам санының өсуі себеп сарапшы устойчиво растет энергопотребление елдің экономикасы өсіп электр энергиясына сұраныс жыл сайын артуда тіпті екі мың жылға таман бұл сан сағатына 130 миллиард киловаттқа жетеді қазақстанда үш ірі энергия ауданы бар бұл аэс қажет пе жоқ па деген сұрақтан бұрын қандай жағдайда аэс шынымен экономикалық тиімді жоба болады осы сұрақты назарға алған жөн техникалық тұрғыдан алғанда қазақстанның оңтүстігінде орналасса өңірді 24 төрт сағат бойы энергиямен қамтамасыз ете алатын еді